Еліміз бойынша 1,5 миллион гектар қылқан жапырақты орман болса, оның 50%-ға жуығы шығыста өседі. Ол ерекше қорғауда. Көлемін одан әрі көбейту үшін президент арнайы тапсырма да жүктеген. Соған сәйкес тек шығыста 2025 жылға дейін 76 миллион түп ағаш егу жобасы жасалды. Бұл жобада тек көшет егу емес, орманды сақтау талабы да бар. Ал жаңа жыл жақындағанда өңірдегі инспекторлар күзетті күшейтіп жатыр. Орманды жыл 12 ай күзету, сақтау, қорғау инспекторлардың негізгі міндеті. Ал жаңа жыл қарсаңында қырағылықты тіпті күшейтеді. Өткені Шыршаға заңсыз балта шабатындар әлі де бар. Сондықтан желтоқсанның 20-сынан қаңтардың 5-іне дейін 8 мобильді топ құрылып, 50 адам тәулік бойы орман күзетеді. Әр мобильді топта 4-тен 5-тен адамдар жұмыс атқарады. Мобильді топтардың негізгі міндеттері олар жергілікті тұрғындар және демалушыларға түсініктеме жұмыстарын жүргізу. Осындай жұмыстардың арқасында соңғы жылдары заңсыз ағаш кесу фактілері тіркелген жоқ. Жаңа жыл қарсаңында Шырша саудасы да қызат. Дегенмен соңғы 5 жылда үлкен Шыршаны тек мемлекеттік мекемелердің тапсырысы бойынша кесіледі. Одан қалған бұтақтарды ғана кәсіпкерлер рұқсат қағазбен саудалайды. Ал базарларға Шыршаның қайдан әкелінгенін полиция тексереді. Жылына бір рет қана Шырша саудасын жасаймыз, бірақ биыл бұрынғыдай емес, сатылым өте төмен. Оның үстіне тек бұтақтарын ғана сатуға рұқсат. Халық жасанды Шыршаға үйренді. Рейд барысында батальон қызметкерлерімен бірге біз Өскемен қаласына кіретін және шығатын жерлерде жүк көліктерінің Шыршаны тасымалдаса, оны тоқтатылып, оның документтері тексеріледі. Тексеру мен қадағалаудың нәтижесінде соңғы жылдары орманды заңсыз отау дерегі тіркелмеген, есесіне өрт жалмап жатыр. Тек 2023 жылы өңірде 15 мың гектар орман күлге айналған. Оның орнын толтыру үшін облыста 2025 жылға дейін арнайы жоба жасалды. Жалпы мына өртпен жүрген көлемді бүкіл жаңағы қалпына келтіру деген жоспар. Ал енді жаңағы семерманы бойынша айтып жүрсек, оның көлемдері өте үлкен болды. Ол жерде республикалық бюджеттен қазір қаражат бөлініп, жаңағы тиісті жаңа питомниктарды қазір уақытта жаңағы көшектерді дайындалуда. Келесі жылдан бастап жаңағы мына көшектерді отырғызу жұмыстары басталады. Облыста 3 ұлттық парк пен 13 орман шаруашылығы бар. Әрқайсысы мыңдаған гектар алқапты алып жатса да, әр мекемеде 100-ден астам орманшы еңбек етеді. Ерекше қорғаудағы сол мыңдаған гектарды сақтау, күзету, қорғау, көбейту орманшыларға жүктелген. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Нұржан Қалекенов, Ұлттық арна.